адамсың. Сені іздеп шыңға шықтым. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен Қазақ Орда каналы. Видеоны басып жатып, сіздердің тек біздің каналға тіркеліп, тіркеліп, тіркеліп жіберіңіздер, достар. Және де лайк, лайк, лайк басып жіберіңіздер. Сіздердің де қолдау күтеміз. Бізге әрқашан сіздерден де қолдау. Қолдап жатқандарыңызға рахмет, достар. Енді сіздер бүгін FIFA Mobile, FIFA Mobile'дан енді шабуылшыларды айтқан едік алдыңғы видеомызда. Және де бүгін бізде правый вингер, оң қанатты шабуылшы ПВ позициясында қай ойыншылар жақсы, без доната или донат? Енді донат айтпай ақ қояйын, без доната өте жақсы, алуға қолайлы ойыншыларды жазып жіберіңіздер, достар, төменге. Бүгін бізде FIFA Mobile, бүгін бұйырса жаңа событие шығады. Жаңа событие емес, жаңа TOTS. Бұл Италия TOTS шығатын еді. Сондықтан да бүгін бізде Лига 1-дің нелерін ашып тастайтын боламыз, пактарын. Соған жинап қойғандарым бар еді. Ал кеттік. Бұл жерде 250 самоцвета және бұл жерде тоже қарайтын боламыз соңғы пактарымыздың бәрін. Мына жерде 100 монета тоже және 110 Медина дейтін ойыншы шығуы мүмкін. Достар, жалғастыратын боламыз. Мына жерде енді көрейік, 80 плюстерден ай пак бар, ойыншы бар. Бұл қайсы? Камерундық Трауре шығу керек, иә. Трауре жылдамдығы мош десек те болады. Бұл жылдамдық жойқын правый защитниктер. Трауре шықты. Және енді қалған екі ойыншы шығады ау деп ойлап отырмын. Бұл жерде Туран мен Медина дейтін 110 рейтингті ойыншылар. Аргентиналық сол Медина шығар, иә. 110 пакта бар, өте жақсы, бірден алдық, өте керемет. Және тағы да соңғы сол ойыншыны алып кететін боламыз, иә. Турамды алдық, өте жақсы. Және біздер сообществодан мына жерден алатын боламыз. Данилоны жұмсайық, Данилоға бірден алу керек. Данило жоқ, бұл жерде екеуі жетеді екен, екеуіне бірден алып жіберейік. Жоқ, Данило жоқ екен бұл жерде де пактан. Енді бір кішігірім нелер қалды, бұйырса, оларға да ашатын боламыз. Және кумирларда мен екі пак ашқым келіп тұр. Екі пак 100 көрейінші, көргім келіп тұр. Ойыншы шығып кетуі мүмкін. Бар, волкаут бар. Аргентиналық правый защитник, Интердің ойыншысы Занетти, достар, 112. Ой, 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 Занетти ұстадық. Кумир, 112 кумирді ұстадық бірден. Және Кубе дейтін, Кассетто дейтін ойыншылар шығыпты, бірақ әттең, бұлар сатылмайтын сияқты да. Жақсы, бұлар сатылмауы мүмкін. Және біздер не ашатын едік? Қазір көріп жіберейік. Занетти сатыла ма екен? Иә, сатылады, достар. Қаншадан тұр екен? Ойбай, біршама ойыншылар қойып тастапты. Составқа қоюға болады бізге де. Және обмендерді көрейік. Менде обменде қазір ашатын ойыншыларым бар, бұлар қазір бұл емес. Және менде, міне, 108-ді ашайық. Волкаут бар бұл жерде де. Аргентиналық ойыншы, нападающий, Галатасарай, Икарди да. 108 Икарди шықты, өте жақсы. 108-ден Икардиді ұстадық. Оны 109-ға мына жаққа қоюымызға болады екен. Мына жақта жақсы ойыншылар бар. Және менде қазір 110-нан, жоқ, 115, 111 да, қателеспесем, 111-де екі ойыншы тұр, соны қоятын боламыз. Ал кеттік, обменнен көрейік. 111-лерден волкаут қандай ойыншы береді екен? Канадалық Дэвид болды ғой, шабуылшы Дэвид, Лилдің ойыншысы, өте керемет очки киген ойыншы, шабуылшы десек те болады. 111. Енді тағы бұйырса, 10 рейтинг ұстайтын болсақ, жақсы ойыншы ұстауға болады. Және бізде Занеттиге шанс бар ма екен? Жоқ, мына жақта да мүмкін де жоқ екен. Занеттиді қоюға болады екен, достар. Осындай кішігірім пактар ашып едім, бірден жақсы. Дэвидті де сатуға бола ма екен? Дэвидті, ә, бар екен біршама ойыншылар. Сатып жіберсек те, өкінбейтін сияқтымыз бұл ойыншыны. Шабуылшылардың ішіндегі топ ойыншылардың бірі. Занетти бұйырса, қымбаттайтын шығар деп ойлап тұрмын. Әзірше тұра тұрсын. Және біздерде не бар еді тағы да? Магазиндерді көрейік. Магазиндерден біздерде кішігірім пактар бар еді, соларды ашып тастайтын боламыз. Бесплатныйларды ашайық енді, может быть, ойыншы шығар, шықпасы анық екен. Мына жақта енді, мына жақты көрейікші. Тоже дым жоқ екен, дым жоқ бұл жақта да. Осылай, достар, кішігірім пак аштым сіздер үшін. Қолдап, лайк басып отырыңыздар, жазылсаңыздар болған, достар. Сіздердің қолдауларыңызға рахмет. Осындай кішігірім пак аштым, қолдап жібергендеріңізге үшін көп көп рахмет. Ал, достар, келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.